2012 жылдан бастап елімізде кітаптарды цифрландыру жүзеге асуда. Бұл жоба бүгінде өңірдегі 288 кітапхана өз үлесін қосып жұмыс жасап жатыр. Солардың бірі облыс орталығындағы ең үлкен Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облысы ғылыми кітапханасы. 10,000 қоры бар мекеме бүгінде кітаптардың 50%-ын астамын электронды форматқа көшірген. Оқырмандардың ордасына барып қайтқан тілшіміз толықтырады. Шахардағы ауқымы мен оқырмандарын ғамту жағынан үлкені болып саналатын Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық ғылыми кітапханасы қазір заманауи бағытқа көшкен. Кітап оқыр жанға жан-жақты жағдай қарастырып, электронды бағытқа да баса мән беріп отыр. Цифрланған 5705 оқулық соның айғағы. Бұл жұмыс оңай болып көрінгенмен біраз уақыт алатыны анық. Мысалы, 300-ге жуық бет бастыру үшін 3 сағаттай уақытыңыз кетеді, дейді мамандар. Бірақ оқырман қауымның көңілінен шығуды мұндағылар басты мақсат санайды. Оқырмандарды тарту мақсатында, мысалы, арнайы сол жағы кітаптар цифрландырып, оның барлығы жағы кітапханалық сайтқа енгізілді. Және де енді қазір мынау жаңа технологиялар дамып, ақпарат заманы деп атқаннан кейін біздің мына кітапханадағы жұмыс деп атқан цифрландырылған ақпараттық орталығы осы цифрландыру жұмысын кең көлемде жұмыс жасап жатыр. Бұл жерде тек қана бір сала ғана емес, сонымен қатар жан жақты білім саласындағы кітаптарды цифрландыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінде халық арасында кітапқа деген қызығушылық артып келеді. Ал кітап оқып, білімімді тереңдетіп, рухани демалам деушілер үшін электронды цифрланған кітап тиімді. Өйткені үйден шығып сандалмай-ақ, өзіңізге керекті кітап түрін электронды түрде тегін оқи аласыз. Қазір жазғы демалыс уақыты болғандықтан адам саны азайған. Алайда өткен жылмен салыстырғанда біршама ілгерілік байқалады, дейді басшылық. Бір қызығы мұнда, көп кітап оқысаңыз, рухани азықпен қоса сыйлық та ала аласыз. Жыл ішінде келушілер арасында ең белсенді атанған ардагер ұстаз Кеңес Дабылбеков осы маусымның үздік атанып отыр. Бұл кітапхана өте бай, көркем әдебиетке, барлық әдебиеттер осы жерден табуға болады. Әсіресе бұның ең керектісі жағы мерзімдік баспасөз секторы. Сол жерде мен барлық республикалық, облыстық газеттерді түгел қарап шығамын. Кітапханадан жолдасымыз екеуміз міндетті түрде жаңа кітап алып оқимыз. Ең көп оқырман болған бізбіз. Оқырмандардың санын көбейту, мәліметті электронды түрде беру мақсатында кітаптарды цифрландыру мұнда алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Ал кітапханаға бара алмайтын тұрғындарға қапа болмаңыз дейміз. Мекеме бұл мәселенің де шешімін тапқан. Оқырман кітапхана сайтына кіріп, өзінің қалаған шығармасын таңдап, оны тегін жүктеу арқылы оқи алады. Цифрландыру заманында көштен қалмау үшін мұндай жобалардың маңызы зор, дейді мамандар. Перизат Сузақбаева, Санат Аралбек, 77 News.